Ол өмірін отанға арнаған ардагер. Ол сөздің құдіреті мен рух берген журналист. Ол ел есінде қалған мәңгілік есім Бейсен Жұмағалиев. мың 1942 жылдың қанды шілдесінде жастарбас Майдан даласына аттанды. Жауынгерлік жолы ауыр да абыройлы болды. Қарумен шайқасып жүріп, қаламмен де ерлік шежіресін жазды. Майдандағы қазақ тіліндегі жалғыз газет оның маңдай терінің нәтижесі. Бейбіт күннің арманы үшін, әрбір қазақ жауынгерінің рухын көтеру үшін ол күресті. Бірақ оның өмір жолы тек жеңістермен шектелмеді. 1945 жылдың соңында Майдан газеті жабылып, редакция қуғынға ұшырады. Қасақана жасалған бір әріп қатесі дарынды қаламгердің тағдырын өзгертіп жіберді. Достары тұтқындалды, сотталды, бірақ Бейсен рухымен сынбады. Отанға аман-есен оралған соң ел ісіне белсене араласты. Облыстық партия комитетіне қызмет етіп, халыққа адал қызмет етті. 29 жасында екпінді құрылыс газетінің бас редакторы болып тағайындалды. Ол баспасөзбен ұлт руханиятының шын жанашыры болды. Ол қызыл жұлдыз, отан соғысы, жеңіс, құрмет белгісі, еңбек қызыл ту орденінің иегері. Бірақ ең үлкен марапаты халықтың жүрегінде қалған есімі. Ол өткеннің шежіресі, келешекке жол сілтеген шамшырақ. Жұбайы Нағима апаймен жарасымды өмір сүрді. 3 бала, 4 немере сүйді. Әке мен ана, жар мен заңгер. Бұл отбасы қазақ қоғамының айнасы еді. Бейсен Жұмағалиев ұрпағына тек атақ емес, адалдық пен ар намыс қалдырған тұлға. Петербургте өтеді ғой. Сонда 3 жыл бойы неміс фашистер қатты қоршауда алғанда, қалан қорғауында сонда аштық болған, сонда деген мына қарапайым нан жетіспеген ғой. Қарапайым нан жетіспеген соншалықты адамдар деген мына 125 грамм нанды, кішкентай тілік нанды бір күнге өлшеп берген. Ана картамен береді ғой, әркім өзінің картасы болады ғой, мысалы Ақмарал, Нұрбек деп ат жөнімен жазған. Солар картаны жоғалтып алып, адамдар әлсіз болады, аштықтан. Сол картаны жоғалтқан күні ол үзік наннан да қырылған күндеріміз болды деп мына Бейсен Жұмағалиев өз кітабында "Қазақтар Ленинград майданында" деген кітабында өзінің естеліктерін жазып кеткен. Бірден қандай ауыр соғыстың жылдарын өткен барлық біздің аталарымыз өз қасіретін, өз өмірлерін, өз денсаулықтарын, жастық шақтарын қиып кеткен біздер үшін, сіздер жақсы өмір сүрсін деп, сіздерде бейбітшілік өмір, соғыс болмасын деп. Сондықтан да осындай батыр аталарымызды біз ешқашан ұмытпаймыз, әрқашан мәңгілік тағзым жасап, бас иіп. Соғыс пен бейбіт күнде қатар еңбек еткен қайраткердің өмірі жас ұрпаққа үлгі. Ерлік ұмытылмайды, өнеге өшпейді. Бейсен Жұмағалиев ел жадындағы мәңгі тұлға.